Сәлеметсіңдер ме, 3-ші сынып оқушылары. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы мейірімді өзен. Здравствуйте, дорогие ребята. Тема сегодняшнего урока – Добрая река. Это продолжение сказки про людей и реку. Ең алдымен, балалар, жаңа сөздермен танысып алайық. Давайте познакомимся с новыми словами. Ағып кетеді, вытекает. Беті, поверхность, қатады, замерзает. Муз, лед, кешір, прости. Тағы бір қайталайық. Давайте повторим. Ағып кетеді, беті, қатады, мұз, кешір. Жарайсыңдар. Енді, балалар, мәтінді мұқият оқиық. Давайте прочитаем текст. Өзен адамдарға ренжиді. Ол суық жерге ағып кетеді. Өзеннің беті қатады, мұз болады. Адамдар өзенге келеді. Өзен, бізді кешір, ренжімеші, дейді. Қоқысты тазалайды. Мейірімді өзен кешіреді. Река обижается на людей. Она вытекает в холодные места. Поверхность реки замерзает. Люди приходят к реке и говорят: «Прости нас, река, не обижайся». Очищают от мусора. Добрая река прощает. Енді, балалар, суретті сөзбен жазып, сөйлемдерді толықтырайық. Нужно дописать предложение, вставляя слова вместо картинок. Первое предложение. Бірінші сөйлем. На первой картине у нас река. Ребята, как река на казахском? Правильно, өзен. Значит, первое предложение будет: өзен адамдарға ренжиді. Река обижается на людей. Следующее предложение. Келесі сөйлем. Ребята, здесь у нас поверхность реки. Как поверхность на казахском? Беті. Значит, второе предложение. Өзеннің беті қатады. Поверхность реки замерзает. И последнее предложение. Соңғы сөйлем. Здесь у нас лед. Как лед на казахском, ребята? Правильно, мұз. Өзен мұз болады. Река замерзает. Давайте еще раз прочитаем. Өзен адамдарға ренжиді. Өзеннің беті қатады. Өзен мұз болады. Енді, балалар, жұмбақты шешейік. Давайте разгадаем загадку. Аяғы жоқ, жорғалайды, жүреді. Аузы да жоқ, сыңғырлайды, күледі. Онсыз бірақ жер бетінде тірлік жоқ. Айтыңдаршы, осыны кім біледі? Ходит, ползает, но без ног. Смеется, звучит, но без рта. Нет жизни на земле без нее. Что это? Кто может мне сказать? Ребята, вы разгадали? Правильно, это вода. Балалар, бұл су. Жарайсыңдар. Балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Табиғатты аялайық. Ребята, на этом наш урок окончен. Давайте беречь природу. Сау болыңдар.